Алматыдағы көкбазардың саудагерлері бүгін бас көтерді. Сауда орталығының сыртын жағалай жайылған жайма базардың кесірінен кәсіпкерлер күнделікті табыс көзіміз төмендеп, күн көрісіміз нашарлап кетті дейді. Кәсіпкер Айнұр Сүлімова жеті баланың анасы. Алматының көк базарында саудамен айналысып жүргеніне 25 жыл болды. Бірақ соңғы жылдары келушілер азайып, сауда тоқтады деп ашулы. Табыстың төмендеуіне базар маңындағы жабайы сауданың кесірі тиді дейді. Бүгін Айнұр секілді 20-ға жуық саудагер сырттағы заңсыз саудаға қарсы шықты. Біз арендамызды шығара алмай жатырмыз, ипімізді төлей алмай жатырмыз. Мен жеті баланың анасымын. Өзімнің ақшамызды шығара алмай жатырмын, не только аренда төлеу үшін даже мен кредит алдым. Сонда біз ешекпіз ба? Өз бала шағамызға нанын таба алмасақ, шын айтқанда. Базардың ішіне кіргісін елдің бәрін мест тауып берсін, сонша халыққа. Или сонша 500 халық далаға шықсын. Мына жолды жауап біз осы жерге сауда істейік бізде. Ал базар маңын жағалай сауда жасап отырған жұрт орталық базардағы саудагерлердің саудасының жүрмеуіне біз кінәлі емеспіз дейді. Айтуларынша базардағылар тауарды нарықтағы бағадан әлде қайда қымбатқа сатады. Олар аренда 27 мың төлесе, біз 70 мың налог төлейміз айына мысалға. Өкіметке ше. Біз ешкімге ақша төлемейміз, әкіметке да, милицияларға да ешкімге төлемейміз. Бірақ нені өзіміз төлейміз. ИП-мызға 70 мыңнан айына төлеп тұрамыз. Олар да бізде бір жерден аламыз. Олар плоста 300 теңге қойып тұрады да накрутка, бізде 50 ақ теңге. 1000 теңге, 300 теңге, 400, ең аз 300 теңге қояды үстіне. 5 миллион, біз бардық қой, мынаның бәрі барған, мынаның бәрі барған біз. Сол кезде 5 миллионнан места 1 метрін 5 миллион деді. Ол 5 миллионды оған бергенше не істейміз? Еще ай сайын несін 27 мың теңге несін төлейміз. Метр не метр, бірақ метр мынандай метрге. Ал ретсіз орналасқан жабайы базарларды ретке келтіру үшін әкімдік тарапынан да жұмыстар жасалып жатыр. Мамандар қазір сауда қызметін реттеу туралы заңның 12-ші бабына сәйкес заңсыздықтар жойылатын болады дейді. Жергілікті атқарушы органдар белгіленген орындардан тыс жерлерде бөлшек сауданы жүзеге асыруға тыйым салынады. Осылайша Медеу ауданының әкімдігі аудандық полиция басқармасымен бірлесіп, күн сайын көк базарда заңсыз сауданы бұлдыртпау бойынша жұмыстар жүргізіледі. Кәсіпкерлер жайма базардың жайын тексеруді әкімдікке тапсырды. Сауда орталықтарының алдында заңсыз нан тауып жүргендердің кесірінен зардап шеккісі келмейтіндіктерін жеткізіп, жабайы сауданы тоқтатсын деген талаптарын қойды. Жанар Нұртазина, Влад Шишко, Информбюро, Алматы.